Мен негізі иттерді жақсы көремін, бірақ қорқам. Мен қазір қорқып тұрғанымды сезіп тұр ма? Әрине, сезіп тұр. Онда сезім аман тұрған кезде эфирді бастайын. Сіздерді сол студияда күтем ғой. Жақсы. Құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет, сіздермен бірге Гүлназ Әлімгерей, біз бастаймыз. Қазақтың құмай тазысы біздің студияда. Қазыға, мысал, жаңа дала тәрбиесін бергенде, көп жаңа сөздің керегі жоқ бұларға. Әлем елдері басшыларының иттері жайлы не білесіз? Есірткіні құрықтауға көмектесіп жүрген төбет. Ит асыраудың пайдасы бар ма? Осы өмірде сені өзіңнен артық жақсы көретін төрт аяқты досыңның болғаны қандай керемет екенін түсінемін. Қарулы қылмыскерді Вектор қалай тоқтатпақ? Ай, уберите собаку! Ай-ай-ай-ай! Ниет студиясында ерекше эксперимент болады. Өткізіп алмаңыз. Бар қызық алда. Адамның досы деп дана халқымыз бекер айтпаса керек. Бүгін біз қаһарман иттер және олардың ерлігі жайлы сөз қозғаймыз. Бүгінгі тақырып таң қалдырған төбеттер деп аталады. Студиямызға шығатын кинологтар өз жұмыстарының қызығы мен шыжығын айтатын болады. Экран алдына жайғасып, бағдарламаны соңына дейін көріңіз. Үздік пікір не сұрақ иесіне арнайы сыйлығымыз барында ұмытпаңыз. Кинология иттер жайлы ғылым саласы. Осы бағытта қызмет етіп жүрген полиция капитаны Рауан Дәулетовті студиямызға шақырайық. Қарсы алыңыздар. Келіңіз, Рауан мырза. Мына жаққа жайғаса қойыңыз. Енді. Рауан мырза, сіз енді жалғыз келмедіңіз, е? Иә. Ылғы итпен жүресіз. Енді жұмысымыз сонда итпен жүреміз. Аты кім иттің? Иттің аты Вия. Жақсы. Алдымен сіздер туралы бейне сюжет көріп алайық. Менің есімім Рауан. Мен осы кинологиялық қызмет орталығының аға инспектор кинологы болып келемін. Кинология қызметінде бірнеше бағыт бар. Ол есірткі іздеу, ит арқылы есірткі іздеуге көмектесу, жарылғыш зат іздеу. Одан басқа да шабуылдағы шектер болады. Одан басқа сол бағыттардың бірі мынау адарологиялық қызмет деп айтамыз. Ол иттер арқылы адарологиялық және зерттеулер өткізіледі. Қылмыс болған жерден алынған иісті біз қазір анау бастамасына қоямыз. Кейін екінші иісін қылмыс болған жерден алынған иіспен сосын жаңағы донорлық иісті күдіктінің иісі. Ана жаңа бастамасына қойылады. Кейіннен ит қолданылады бұл жерде. Ол иттің мақсаты жаңағы иісті иіскеп, кейіннен мына жердегі бірнеше адамдардың иісі болады. Сол иістердің арасынан сол жаңағы қылмыс болған ана жерде иіскеген иісті тауып шығару. Рауан мырза, қызметіңіз жайлы айтып кетіңізші. Адарология деген не өзі? Кинология деген не? Кинология деген енді ол біз полиция департаментінің кинологиялық қызмет орталығы. Ол мысалы мына қылмыспен ит арқылы күресу дегенді білдіреді. Кинология деген ол итті зерттеу деген енді білді мағынаны білдіреді. Адарология дегеніміз ол бір кинологияның бір бағыты. Ол жерде жаңағы ит арқылы жаңағы қылмыс болған жерден алынған иістерден криминалистер қылмыс болған жерден анау отпечаттар алады дейді ғой, қолтаңбалар. Қолтаңбалар секілді мына жаңа не алынады? Иістер алынады қылмыс болған жерден. Кейіннен ол иістерден жаңағы не жасалады? Адарологиялық жаңағы зерттеу болады, сараптама болады. Ол жерге үш ит қатысады. Жаңағы болған жердегі қылмыс болған жердегі иіспен жаңағы күдіктінің иісін иттер арқылы жаңағы салыстырады, сараптама жасайды. Ол жерде үш ит қолданады. Міндетті түрде үш ит, төрт итте жоқ дегенде үш ит қолдану керек. Сол үш иттің жаңағы мысалы
үшеуі де жаңағы болған иісті көрсетіп жаңағы нетсе, көрсетсе, ол жаңағы дәлел болып саналады. Ал бұлар да арасында шатасатын шығар? Енді иә, ондай да болады. Енді біз енді әрдайым жұмыс істейміз ол неде бағытта, шатаспауға тырысамыз. Негізі бұл енді тірі жан болғаннан кейін бұл машина емес, не емес, енді ондай жағдайларда болуы мүмкін. Бірақ біз өте жақсы жұмыс істейміз ол бағытта, сондықтан тырысамыз болдырмауға. Енді вияның қандай ерекшеліктері бар? Бұл вия деген ит, негізі мен кинологияға келгеннен бастап менде ең бірінші итім Линда деген итім болған. Бұл вия сол иттің қызы деп айтса болады. Линданың қызы. Линда қайда қазір? Линда енді ол ит пенсияға шығып кетті ол енді. Ондай да бар екен оларда. Ондай да бар, иә. Ол ит пенсияға шығып кетті, ол ит қазір жоқ. Сонда олар иіс сезуге жарамсыз болып қалады, иә? Иә, ол жаңағындай жаңа сараптама өткізіледі, ол иттерді жаңағы комиссионына жаңа қарайды, сынайды. Уже не жасы келеді, иттер қартаяды. Неше жасқа дейін бұлар сонда жарамды иіс сезуге? Иттер енді ол иттің денсаулығына байланысты. Ол бір иттер 7 жас, 6 жасқа дейін жұмыс істейді, бір иттер 10 жас, 15 жасқа дейін, 13 жасқа шейін. Мынаның Линда Вияның шешесі бұл ит 12 жасқа дейін жұмыс істеді. 12 жасқа дейін ол итті мен қолдандым, кейіннен оны жаңағы... Ол ұзақ мерзім болып саналады? Ұзақ, өте ұзақ мерзім болып саналады. Негізі 8 жылға дейін бұлар жұмыс істеуі мүмкін. Денсаулығына байланысты, мүмкін 5 жыл жұмыс істеп, 5 жылдан кейін иттердің жаңағы сезімнесі кетуі мүмкін, әлсіреуі мүмкін, иә, көзі көрмей қалу, енді денсаулық қалу. Ал енді сол сезім мүшелері мықты жұмыс істеу үшін бір ерекше тамақ жейтін шығар бұлар? Бұларға, иә, Ішкі істер министрінің приказы бойынша жаңағы өздерінің рациондары бар, өздері жаңағы балансированный корм дейді, ондай бәрі ішінде бүткіл витаминдері бар, сондай корммен тамақтанады. Для активных собак жаңағы өте көп жұмыс істейтін, жүретін иттер болғандықтан оларға жаңағы арнайы тамақ беріледі. Қыстың күні жаңағы қосымша нелері болады, жаңағы витаминдер беріледі. Арнайы мал дәрігеріміз бар, біздің фельдшеріміз бар. Иттерді әр күн сайын қарап, жаңағы бақылап, қадағалап, денсаулығын нетіп қарап тұратын. Вияңыз әдемі жатыр, иә, өзінің? Иә. Несі әдемі екен, былай түсі де сұсты екен. Линда анасына ұқсаған ба? Линда анасы бұның қара болатын. Линда қара болатын, бұның әкесі не болатын? Бельгиялық овчарка болатын. Ол андай кішкене сары. Әкесі тегін емес екен, а? Әкесіне де бар, шешесіне де бар. Негізі енді неше жасынан бастап баптайсыздар? Енді бұл Линдадан туылды деге, содан кейін неше жастан бастап қоса бастайсыздар қызметке? Күшік жаңағы туылғанын кейін, бір ай, екі айдан кейін бастап жаңағы метод Кэмпбелла деген болады, сол арқылы күшіктерді уже іріктей бастаймыз. Ол екі айлық кезінен уже жаңағы күшіктің жаңағы біз уже бағытын білеміз, жаңағы қараймыз, жаңағы спид арнайы жаңағы не бойынша, метод бойынша қараймыз да, мына күшік, мысалы, бұл шабуылшы болады, мына күшік жаңағы не болады, із кезуші ит болады, мына күшік жаңағы не болады жаңағы, есірткіздегіш пайызкавек жаңағы, сондай болады деп, сол екі айлық кезінен бастап, біз үші жаңағы бөле бастаймыз. Кейіннен, әр ай сайын, әр не сайын үші қарап отырамыз да, кейіннен итті де мінезіне қарай жаңағы бағыт бойынша бағыт береміз бұларға. Жаңағы кинолог мамандарды да бұларға өздерінің мінездеріне байланысты, жаңағы кинологтың мінезіне байланысты, иттің мінезіне байланысты біз жаңағы нетеміз, аламыз. Әуежайда, теміржол вокзалында бізді ескеп кететін иттер осылар ма? Әуежайда, теміржолда біз көп жұмыс істемейміз. Әуежай, теміржолда ол анау басқа департамент істейді, біз қала бойынша жұмыс істейміз территорияда. Біздің әріптесіміз Мәдина Дүйсенбаева арнайы эксперимент жасаған болатын, соны көріп алайықшы. Дин, алға, алға! Ой, жарайсың. Біз Дин екеміз әбден жақсы жаттығып алдық. Бұл Дин 4,5 жаста, яғни иіс кезуші ит болып табылады. Біз қазір Диннің қабілетін тексеріп көреміз. Келісіп қой, Дин. Дайынсың ба?
Бүгінгі экспериментте полиция қатарында қызмет етіп, талай қылмыстың жолын кескен иттерді сынамақпыз. Тілшіміз қалтасындағы айнасын жерге тастап, иттен жырақта жасырынып қалады. Мен иттен осы арада жасырынып отырым. Қазір ол мені өзім есім арқылы таба ала ма? Соны тексеріп көреміз. Көшеде келе жатқанда кенеттен бұзақы күш көрсетсе, қарулы қылмыскер көлікпен қашпақ болған жағдайда шабуылшы ит қалай тоқтатады? Ендігі кезек Векторда. Ал енді бұлардың біліктілігін арттыру үшін шетелдерге шығып тұрасыздар ма? Бұлардың біліктілігін арттыру үшін бізде жаңағындай меморандум бар. Біз шығып тұрамыз шетелге. Біздің орталықтан осы 16 жылдан бері жаңағы Австрияда болып келді. Екі кинолог сол жерге барып, үш ай бойы оқып, дайындалып, жаңағы итті сол жерден беріп, ит жаңағы дайындап, екі ит алып келді сол жерден. Қазіргі таңда ол екі ит жұмыс істеп жатыр. Одан кейін мен өзім былтыр осы 18 жылы Украинаға барып келдім тренингқа. Жаңағы погран службаның несінде тренинг болды, сол жерде тренингте болып келдім. Рауан мырза, сіз қанша жыл болды осы иттермен жұмыс істеп жатқаныңызға? Мен итпен жұмыс істеп жатқалы бері 10 жылдай болды. Түсіңізге келетін шығар ә бұлар? Сезетін шығарсыз бұларды? Ауырып тұрғанын, не қалап тұрғанын? Мен де бұларды емес, бұлар да мені сезеді. Бұлар ит деген көңіл-күйіңізді біледі. Көңіл-күйіңді біледі. Келген кезінде көңіл-күйің болмаса, жаңағы не болса, итке ол беріліп кетеді де, и жұмыс дегенде де ит оны жаңағы сезіп тұрады. Қорыққанды сезеді, жаңағы ұрысқанды сезеді. Иттердің қандай тұқымдас түрлері бар сіздерде? Бізде бельгиялық овчаркалар бар, неміс овчаркалары бар, кейіннен жаңағы нелер бар, лабрадорлар бар, лабрадор ретривер. Қайсының иіс сезгіштігі ең мықты, сезімтал сондай? Оны мен бөліп айта алмаймын. Мысалы, жаңағы неміс овчаркасының мықты, мына бельгиялық овчарканың мықты деп айта алмаймын. Ол жаңағындай айтқандай, жаңа иттің өзінің денсаулығына байланысты, жаңағы неге байланысты емес, ол мысалы, жаңа неміс овчаркасы екен деп, ол жаңа иісі мықты екен деген ол болмайды. Жақсы. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Алматы өңірінен. Айта беріңіз. Алматы. Алло. Яй аға. Сәлеметсіз бе? Но не болды, байланыс нашар болып тұр ма әлде? Сөйлеме бір сұрағымыз бар еді. Жақсы, қоя беріңіз. Яй, тыңдап отырмыз. Аға, барсыз ба? Иттерді қалай үйретсек болады осындай. Аулау үшін, осындай адамдар асырау үшін, сақтау үшін бұлай. Қалай істесек болады? Түсіндім. Үй жағдайында осындай иттерді бие сияқты баптай аламыз ба дейді? Иә, үй жағдайында баптауға болады. Оның ешқандай қиындығы жоқ. Жаңағы итті таңдап алу керек, жаңағы үй жағдайында нететін жаңағы балаға, жаңағы ит жаңағы не болмау керек таңдай. Жаңағы тістеп алатындай, жаңағы нететіндей сол күшік кезінен бағып өсірсе, үй жағдайында оның бір оңай бір әдіс тәсілдері бар ма? Қазір бір екеуін айтып жіберетін. Оңай әдіс тәсіл деген енді кішкентайынан өсіру керек оны. Таңдау керек біріншіден. Мынандай үлкен кезінен болмайды. Үлкен кезінен енді уже үйрету қиын болады. Бұлардың уже мінезі қалыптасып қалған болады. Бұларда адам жақты екен. Мінездері қалыптасқан, бұны өзгерту қиын болады. Сондықтан ана кішкентай күшік кезінен асырап өсірсе, уже адам деген жаңа мысалы білет иттің жаңағы қандай тамақ жегісі келеді, қандай ойнағысы келеді. Бұл иттердің көбінесе ақылды не деп айтады? Иттерде ақыл деген енді жоқ емес, енді бар ғой, бірақ
ақылды деп айтатындай, адам сияқты ақылды емес бұлар. Бұлардың жаңағы үйреткеніне байланысты. Үйреткеніне байланысты. Анау условный, безусловный рефлекс дейді ғой, сол рефлекстер арқылы бұларға жаңағы навыктар беріледі. Мінезі қалыптасады деп жаңа айтып қалдыңыз да. Бұларда адам сияқты шатақтау мінез, биязы болып бөліне ме өздері? Иә, бөлінеді. Холерик, сангвиник, меланхолик деп бұлардың бәрін иттерді жаңа расбірді бөлінеді. Соған сол нелеріне байланысты біз бағыттарға да бөлеміз оларды. Қызық екен. Ит туралы расымен біраз ақпарат біліп қалдық, иә? Қазақ құмай тазыны жеті қазынаның бірі деп бекер санамаса керек. Тазыларды баптап, аң аулауға шығатын кейіпкеріміз жарнамадан соң қосылады. Бізбен бірге болыңыздар. Ит асыраудың пайдасы бар ма? Осы өмірде сені өзіңнен артық жақсы көретін төрт аяқты досыңның болғаны қандай керемет екенін түсінемін. Қарулы қылмыскерді Вектор қалай тоқтатпақ? Ай, уберите собаку! Ай-ай-ай-ай! Ниет студиясында ерекше эксперимент болады. Өткізіп алмаңыз. Бар қызық алда. Біз жалғастырамыз есірткі жасырынған жерді алдымен анықтаудың бірнеше жолдары бар екен. Соның бірі итпен табу екен. Енді Вия іші пісіп кеткен сияқты біз жұмыс тауып берейік. Енді Рауан мырза, мына жерде есірткі тұр. Бұны студиямыздың қай бұрышына тығып қойсам болады? Өзіңіз білесіз қай жерге тықсаңыз. Жақсы. Онда Вия көріп тұра бере ма? Мен шығып кетейін. Жақсы, онда бір жаққа. Ана жерлерге барып қайтсаңыздар, қыдырып. Мен өзім тық қоям, ойбай. Бірден сезген сияқты. Мынаны Рауан мырза, мынандай немен алам ба? Мына номен. Бісмілля. Мынаның есі қандай жаман. Міне, мынау құрметті көрермен, есірткі. Ал мына жаққа қарай тығайыншы осы. Бісмілля. Бұл есірткінің муляжы деп аталады екен. Бір түрлі өзімде қобалжып кеттім ғой. Барлығын пинцетпен ұстап кеткен дей ма? Ал, жауып қояйық. Ал, құрметті көрермен, дәл қазір есірткінің муляжын тыққан жерді барлығыңыз көрдіңіздер. Виядан басқаңыз. Ал, сәлден соң біз Вияны студияға шақырып, сол есірткіні таба ма, жоқ па білетін боламыз. Ал енді қазақтың құмай тазысын баптап жүрген Амантай Көрпешұлын ортаға шақырайық. Келіңіз, Амантай мырза. Келіңіз, жайғасыңыз тазыңызбен бірге. О! Неше түрлі сұлу иттер кеп жатыр ғой студияға. Иә, Амантай мырза, бұның аты кім? Шор. А? Шор атты тазы, қазақ тазы. Жасы. Қазақтың қай тазысына жатады? Олардың да түрлері бар. Құмай тазы ма, кербез тазы ма? Бұл қазақтың қайын қаптал деген тазын тұқымына жатады. Қайдан алдыңыз? Бұл менің қолыма осы күзде түсті. Бір Астанада бір кісі асыраған екен. Сол күзге қарай бұл аңшылық мінезін танытқан ба? Соған маған жаңағы хабарласып тас ұстайтын кісі бар ма екен деп, сол дұрыс аңға салып ұстайтын болса берем деп, сол үлкен кісілер берді тасын. Түсінікті. Жаңа сізге дейін осында Рауан мырза болған. Ол кісілер енді арнайы итті баптап, жаңа есірткі іздейді, басқа қылмыскерлерді табады. Рауан мырза, келе қойыңыз. Вия мен бірге орныңызға жайғасыңыз. Біз қазір Амантай ағамен сұхбатымызды жалғастыра берейік. Мына әуенді көрдіңіз ғой. Тура сіздерге арналған, сіздер енді дайындалып отырыңыздар. Амантай мырза, сіз туралы шағын бір ақпарат көріп алайық. Өзім мына Қарағанды облысы Жаңарқа деген жерден тумасымын. Арғын, оның ішінде Алтай болам. Атым Амантай, әкем аты Көрпеш.
сол тазының бұйырғанын қолымызға қазір ұстап, барынша баптап үзіліп қалмаса екен, сол тазының қасиетін жойып алмаса екен деп қолымыздан барынша келген тіршілігімізді істеп жатырмыз. Қазір екі тазы бар қолда. Бұдан бір жыл бұрын 7-8 тазы бар еді. Бұл жерде олар аулайтын әрі аң болмағаннан кейін, жаңа Алматыда жолдасымда 5-6 аулын беріп жүр. Олар ол жақта қазір жақсы ұстап отыр, қасқыр да алып жатыр, шибөрі де алып жатыр. Ал алыңыздар, қымыздан алып отырыңыздар. Таза қымыз, таза етіміз өзіміздің, қазақ елімізден айырылмақ деп. Амантай мырза, бұрын сіз 10 тазы ұстапсыз, е? Қазір саны қанша? Қазір 2 тазы бар, мынау арлан тазы. Азайып қатты. Қазақша жаңында мынаның жұптасып ұстап келешекте осы тазының тұқымын әрі қарай өрбіту үшін ұрғашық екінші тазы бар. Қалғандары қайда? 8-і қайда? Енді ол бұл бір бөлек әңгіме. Жоқ, мен тазы сатумен айналысқан емеспін. Бұның бұл қызығып ұстадық қой тазының жаңа төрт түрін несін көп қып. Ол қазір екі тазы қалдырып отырған себебім, жаңа айтып отырмын, біздің жақта ол тазылардың аулайтын аңдары жоқ. Ол тазылардың бұл ұстаған. Ол жаңа беріп жүрген тазылар әрі тазының тұқымдары еді. Қазақты жаңа өздеріңіз айтып отырсыздар ғой, тұқымына байланысты қазаққы тазыларды әргім қажетіне қарай ұстаған. Енді мүмкіншілік болса жаңында қасқырға, қабанға саламыза деген тазының тұқымдарын ұстап едік. Ол бұл өңірде ол тазылардың аулайтын аңы қалмаған. Қасқыр жоқ, қабан жоқ. Енді бұл қазір не аулайды? Енді мынау жаңағы жеңіл, олардан жаңағы дүрек тазылардан жеңіл деу қайын қаптал тазының тұқымын қалдырдық. Бұл біздің өңірдегі бар қоян, түлкі, борсық, елік сияқты аңдарға салуға болады бұларды. Бұлар енді... Бұлардың өзінің дене бітімі осындай келеді ғой, а? Бір арық сияқты маған. Тамақ береді өзі арнайы жейтін. Бұл өте қызық сұрақ өзі. Кейін кезде мұны таз жарықтықтың сиреп кетуіне байланысты осы сұрақты жиі қоятты. Ал енді біздің бала кезімізде әр ауылда таз бар етті. Тазының арықтығы туралы, семіздігі туралы сөз болмайтын. Бұл жаратылысы жүгіру үшін жаралған. Енді жеңіл негізінен несі бойы үнемі жүгіріске дайын тұру керек тұқым ғой бұл. Сол себепті бұның бітімі осындай. Бұларды жаңа семіріп кетеді дегені болмай ма? Болады, семіртіп жіберетін тазы. Иә, оның тамағы, бұның да тамақ беруі, бұның бабы барлығы өзі алдына бір әңгіме ғой. Бұл тазын егер мешке қып жаңағы жем қорып нетсеңіз, бұл алабайдың тамағынан көп тамақ жеп қояды. Оны өзіңіз шектеп отырасыз, яғни? Иә, бұның өзінің тамағының өлшемі болады, тамақ беру уақыты болады. Мысалы, тойдырып анау аңға бармайтын уақытта күшін сақтап тұру үшін тоқ қарын қып. Сосын мынау тазының тамақ ішкендегі қазақта не бар? Сөз бар. Таз төсімен ішеді дейді. Мынау қарын шықпайды ешқашан тазда. Тазы төсімен ішеді дейді. Бұл егер тазының қарны шыққан болатын болса, онда оның жаңағы тамақ беруі несі дұрыс емес. Оның мүшесі жаңағы жүгіруге бейімі бұзыла бастайды. Ол жаңағы өзгеріске түседі. Сондықтан тазы төсімен ғана тамақ ішеді дейді. Мысалы, тойдырып берген уақытта, тазын енді аңға дайындаған уақыттары таң асырасыз. Содан кейін жаңағы аңға шығару уақытында өте аз мөлшерде тамақты пайдаланасыз, тамақ бересіз. Тазыларды тек қазақтар ғана асырай ма, әлде Орта Азия халықтары? Негізі мен мынау тазының тарихына кейін кезде өте көп мән бердім. Бұрындары бұл тазы дейміз де, қазақ тазы жаңағы дейміз мән бермедік қой. Енді кейінгі осы тазының тарихына үңіліп отырсам, бұл тазының таралу ареалы негізі мынау Орта Азия, Тәжікстан жеріне шейін екен. Амантай мырза, мынау қоян аулап жатыр ма? Қазір міне аңшылықта жүрсіз ғой, иә? Иә, мынау тазылардың қоян аулап жүрген уақытында қоян аулап жүрсіздер. Иә, үйдегі екінші тазы мынау Қызай деген. Осы мынау жұп осы итке жұп қуып ұстап отырған. Сол тазының жаңағы аңалу әдістерін соларды көрсетеміз. Қазақ тазының өзінің ерекшелігі, аңалу әдісінің ерекшелігі. Бүркіт қана жетпей тұр аға сізге. Құмай тазы жаныңызда.
Қыран бүркітіңіз қайда? Бүркіт жоқ, бүркітке. Ондай ой жоқ па? Қызығып едім бүркітке. Бірақ негізі бүркіттің өз алдына бір бөлек несі бар. Күтімі, иә? Тазының өз алдына бір қызық не жағдайлар бар ғой. Бүркітке қызығып бір уақыттар жаңа бүркітшіге барып, бүркіт туралы мәлімет жинап, соны ұстасам деген. Біздің елімізде де бүркітшілер өте көп болған. Бірақ маған мына өзі бала кезден көрген, бала кезден өз бауыр басқан тазы. Жалпы бала күннен деп отырсыз, сонда ата-бабаңызда осындай таза сұрағандар болған шығар, иә? Көріп өскен шығарсыз осындай нәрсені. Қайдан пайда болды бұл хобби? Бұл хобби деп айтуға болмайды. Енді хобби деген кезде қызық нәрсе ғой. Бұл хобби деген қызметіңіз дейін ба? Жоқ, бұл ата-бабадан келе жатқан мұра өнер ғой. Мұра өнер ұл ата. Бұл әркім біреу асырай алмайды ғой тазды, иә? Бұл тазыны асырау үшін де жаңағындай бір бұған құмарлық керек. Қанмен берілетін құмарлық деп айтуға болады. Мынау біздің өзіміздің ата-бабаларымызда тазыны үзбей ұстаған. Сосын менің нағашы жұртым аңшы. Аңшылыққа өте бейім, аңшылықтың қырсырын. Сол көзімізді ашқан кезден бастап нағашы аталарымыз сол тазының түр түрін ұстап. Мен қойған сұрағым ұнамай қалды ғой деймін тазыңызға да, иә? Теріс айналып тұрып алды ғой. Жоқ. Әзірге қоңырау шалған көрермен бар екен, сонымен сөйлесіп алайықшы. Сәлеметсіз бе? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Қандай сұрағыңыз бар? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Айта беріңіз. Мен Алматы облысынан хабарласып тұрмын. Иттерге қандай витаминдер беруге болады? Қандай екпелер беруге болады? Соны сұрайын деп. Рахмет, түсінікті. Дәрумен бересіз бе? Бұл мына тазыға байланысты бұл бөлек әңгіме. Ал енді итке витамин, жаңағы дәрумендер беру қай ветеринарларға барсаңыз айтады ғой. Негізі мына қазақ тазының өз ерекшелігін бір байқадым. Мына ветеринарға барып бұған екпе ектіре беріп, жаңағы витамин бере беріп керек жоқ көп. Бұның бір жаңағы сезон дейміз ғой енді. Мезгіліне байланысты өзінің бір жаңа құтырым сияқтыдан берсеңіздер, қалған таз, қазақ тазы көбіне шөптен алады, деген тамағынан алады. Бізде енді маман отыр осы жерде, ветеринар Ерлан мырза. Сіз жауап берсеңіз осы сұраққа, қандай дәрумендер беру керек иттерге, екпелер ай сайын жасалу керек па, ол әлде бір белгілі бір мерзімі бар ма? Оның өзінің мерзімі бар ғой. Мысалға там осы кісінің айтуы бойынша мына тазылар негізі дәруменелер, бұл кісі дұрыс айтып тұр. Дәруменді бұл өзі табиғи жерлерінен алады. Ал бірақ бұл аңға қосылғаннан кейін біздің өңірде құтыру ауруы деген бар ғой. Ол әр жерден шығып тұрады анда-санда. Енді сондай болдырмас үшін бұны жыл сайын негізі құтыру ауруына негізі екпе егу керек. Ол енді міндетті. Шынайына келгенде. Ал дәрумен енді дәрумендерді бұларға емес, көбінесе мына арнайы иттерге, мысалы қаланың иттеріне, өйткені олардың былай өлшеп сұрыпталған өздерінің нелері болғанмен сол дәрумендермен бәрімен қосып олар не таза, мысалы қанды иттер оларға беруге болады енді. Рауан мырза, дәрумен беріп тұрасыздар ма? Иә, әрине. Жылына екі рет үш рет жаңағы нелері болып тұрады өздерінің, жаңағы өткізетін дәрумендерін алады, жаңағы екпелері бар, таблеткалары бар. Жылына екі рет, үш рет болып тұрады. Сезон бойынша, күзде, көктемде жаңағы. Құтыру ауруына қарсы екпе аласыздар, иә? Құтыру ауруына, ол міндетті түрде ол. Әйтпесе әлгі қылмыскерді ұстап жатқан кезде тістеп, онсыз да қылмыс аздай, ол құтырып ауырса. Міндетті түрде құтыру ауруын алады. Жақсы. Бізге хабарласқан бір тағы көрермен бар екен, қабылдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Иә, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен Тараз қаласы өңірден болатын едім. Мен Тараз қаласы енді қандай иттер туралы сізге түсіндіретін Тараз қаласы. Өйткені Тараз қаласы үнемі ыстық болады, суға қарай. Сіз далада келе жатсыз ғой дейм, иә? Иә, иә. Оңтүстікте жылы ауа райы. Қандай ит түрлерін баптауға болады дейсіз ба? Қандай иттер баптауға болады? Үй жағдайында. Жақсы. Рахмет сұрағыңызға. Ойы бар адам, я болмаса
ит ұстағысы келіп жүрген адам шығар енді. Аңшы журналист ортамызда отырған Еркеғали Мырза, мүмкін сіз жауап берерсіз, қандай иттер ұстауға болатынына? Оңтүстік өңірден хабарласып тұр екен Тараздан көрерменіміз. Жылы жақ. Ол кісі қалада болса, қалалық иттер ұстаған дұрыс па? Микрофонға сөйлесеңіз. Ол кісі қалада болса, қалалық иттер ұстағаны дұрыс. Мына жаңа тазды көріп сүйсініп отырмын, нағыз қазақ тазы. Біздің тазы төбе. Бұны бірақ үйде ұстауға келмейді ғой, дұрыс па? Бұларды бұларды балконнан телміртіп қоюға, қалалық ассоциациядан жетегін ұстатып қоюға болмайды. Бұлар тумысынан аңшы иттер. Тазы мен қазақ тазы мен қазақ төбет. Бұл екі ит тек қана аңшылыққа ғана қолданылады. Жаңа не жөнінде айтып отыр ғой, екпе-егу жөнінде. Бұл иттер ерте де қазақтар шприцтің екен, витамин екен білмейтін кезінде тазы мен төбет бізде өте көп болған. 2009 жылғы деректе қазақтың бір 500-дей ғана тазысы қалған деді, 1000-ға жуық төбет қалған деді. Қазір енді ұлтшыл жігіттер, осындай азаматтар бір-бір питомын егіп ашып, басын көбейтіп отыр, одан кейін өскен шығар біраз. Бұлар неге екпе-екпейді? Өйткені арнайы шөптер бар ауылдық жерлерде, әсіресе асырайтын аңшылық иттерде. Арнайы шөптер бар, соны жылан шаққан кезде жеп, өзіне жазып алатын шөп бар, уытының бетін қайтаратын. Сосын бұларда шек құрт деген болады тазаған иттерде. Шек құрт болса, бұлар қалада асыраса, немесе қалан шетіндегі ауылдарда асыраса, міндетті түрде екпе егу керек, қамауда ұстайды ғой торда. Ал бұл далада жүрсе, жаңағы шек құртын түсіретін де арнайы шөп бар. Оны өздері жеп жазылып алады. Қызық екен. Ал жаңа қала иттері деп отырсыз, оған қандай түрлер жатады? Қала иттерге енді араласқанда жаңағы бара, қанден, соның бәрі жатады ғой. Мына мысалы овшаркада асыл тұқымды тек қана овшаркамен ғана будандасады. Әр иттің буданнан туған мысалы 7-8 иттен пайда болған күшіктер бар. Қалаға соны кез келген асыра беруге болады. Оларға арнайы екпе егудің де қажеті жоқ. Екпені тазаған иттерге егеді. Өйткені тазаған иттерде ішек құрты болады. Түсінікті. Рахмет. Ал енді осы қазақ тазысы деп жатырмыз. Орта Азия халықтарында қандай тазының түрлері бар? Түркмен тазы деп жатамыз. Мынау жаңағы тазы деген әр халықтың өзіне тән тазысы бар. Мысалы, поляктарда, Европада хортуй деген бар, ағылшындарда грейхаунд бар. Ал енді Орта Азияға келетін болсақ, қырғыздарда өздерінің тайгандары бар. Қазақтарда тазы бар. Түркмендерде жаңағы кішкентай өздерінің жаңа құмда жүгіретін тағы бір тазылардың тұқымы бар екен. Оны енді бұл жалпылама неткен кезде тазы енді түркітекте сарымды тозы деп осылай жаңағы ұқсас тілде кездеседі. Өзбекстанның жаңағы мен кісілерімен араласқан кезімізде ол кісілерде негізінен тазының осы қалыпты түрін айтты. Таз деп айтушы едік деді. Қазір ол жерде көп жерде тұқымы жоғалды деді олардың деді. Енді Амантайға, сіздің енді осы тазыңызға деген бір ерекше махаббатыңызды байқап отырым. Ал енді үйде жеңгеміз қызғанбай ма? Жоқ, ол қалай айтуға болады? Барлық ықыласыңызды осы итке берген сияқтысыз. Адам мен әрине ол тазын салыстырмайсыз ғой. Дегенмен де бұл үйдегі жеңгеңіз, бұл мен тазыны ұстауыма, жаңағы неге ол өзі өте жақсы көзқарасты, осы көмектеседі. Аңшылық деген ол бір бірге жақсы көреміз дейсіз ғой. Ол тамағына да көмектеседі, жасауына жаңағындай күтіп баптап жүрген уақытта жаңа мен жоқтатпайды. Мысалы мен кетсем тазылардың қалпын енді өзім екеуміз ортасқалы 35 жылдың ішінде талай тазы қолдан өтті. Кейбір тазыларға бауыр басып қалғанда байқаймын жаңағы осының мінезін айтып отыратын. Сонда енді ол кісілердің де жаңағы несінде әкелерінде таз ұстап ана кәдімгі қасқыр, үйірлі қасқырға неткен шапқан тазылардың тұқымын ұстаған. Жақсы, жақсы. Олай болса қазір осы тазылар туралы тағы бір сюжет көріп алайық. Мынау міне қазіргі заманауи иттерге төлқұжат. Бұрын енді төлқұжатсыз ұстадық, итке ат қана қоямыз да. Содан кейін енді қазіргі заманда бір жақсы жері чип салынып иттің жаңағы әкесі кім сондай нелерді реттеліп қазір қансонар міне тіркелген жері. О, жеке келіп қалдыңдар ма? Дайын болып қалдық алла қаласа. Аң басы жуық болсын бұйыртса. Бүгін нағыз балының күні екен, бұйыртса көреміз. Мынау бір атақты тазының атына естідім де қойдым, Қызай.
бұл ия мынау шығыста Құдай деген атақты тазы оған екен. Қасқыр топты қасқырға түсетін. Бұл екеуі де жас ит. Сосын иттің жасына байланысты. Мынау орысшалап один год два лет деп жүр, олай емес. Ит туғаннан бастап ұясына жетті дейді алты айлықта. Ұясына жетті дейді бірде бір жерлерде. Бір жер біздің елде үйіне жетті дейді. Алты ай болғанда бұны ауыздандыратын уақыт болады. Тазын алты айдан кешіктірмей ауыздандыру қолына керек. Сосын міне мысалы туған күшік бір жыл өткеннен кейін мұны бір қар басқан күшік дейді. Бір қар басқан ит дейді. Одан кейін екі қар басқан ит, сөйтіп жасының қар басуымен жыл өтуімен ит дейді. Енді иттің өзінің жаңағы жасына байланысты оның кемелденіп толуы, оның жаңағы күшінің жаңағы толысуы, қасиетінің бәрін толысатын уақыты болады. Мыналар қазір екі қар басқанша көк асық. Көк асық дейді. Көк асық ит ол әлде болсын, әлде болса ол екі қар басқаннан кейін сары асық дейді. Сары асық бұл күш жүзіне толды деген сөз. Ол деген дер шағындағы болған иттерді сары асық дейді. Бұл жаңағы екі қар басқаннан бастап арлан ит алты қар басқанға шейін бүкіл өнерін көрсете алады. Қандай әдемі кадрлар, иә? Біздің ниеттің операторлары қалай түсірген? Ал енді өзіңізбен бірге әкелген екенсіз мынау қасқырдың несі мынау? Мынау терісі. Келіп таныстырсаңыз болады. Мынау не? Мынау рогатка дейтін едік. Өткен күннен бір белгі. Ертеде 93-ші жылдар, 95-ші жылдар бір сұңқар деген қара тазы болды. Біздің елдің тазы еді, соның соңғы алған бір кішірек қасқыры, бір төрт рет қасқырға түсіп еді. Сол жақты енді кішірек жаңағы сол бір кездесіп. Ал мынау жаңа даңғыра әдейі алып келдім. Мынау өзімнің қолымнан жасаған жаңағы терісін илеп ағашын етіп. Өткен жолы бір телевизорды қарап отырсам, бұл даңғыра туралы қате пікір айтып жатыр. Мынау даңғыраны дейді аңды жаңағыдай қуып шығу үшін аңшылар пайдаланған. Оны біз пайдаланбаймыз тазымен. Бұл құс аулағанда пайдаланады. Құс деген жаңағы... Бұл құс осыған келе ме? Жоқ, келмейді. Бұл анау қамыстың ішіндегі отырған құсты, мысалы құсбегілер қаршыға. Мен жаңағы мылтықпен аулағанда қамыс ішінде құс ұшпай отырып алады. Соны үркіту үшін жаңағындай осыны пайдаланады. Ал мынаны тазымен аулайтын аңға пайдаланбайтын себебі аңның құлағы өте сақ. Сіз мына жердегі мысалы жыныс қалыңудағы нені қуып жүрсеңіз, әр жақтағы 5 шақырымдағы аң естіп қашып кетеді. Бұны даңғыраны бұл анау ит аңшылығында пайдаланма, қағушы жаңағы не деп айтып жатыр. Бір күтшілерге байланысты ол жаңағы... Мұны неден жасадыңыз саған? Мынау жаңағы тері, сиырдың терісі мынау өзенде тал, өзен бойында өсетін талды иіп. Сосын мынау бір аңшылардың қазіргі уақыттағы бір... Байқаймын, бізде мынау үлкен кісілер бұрын кәнігі аңшылар аңды ешқашан ауылға тірі әкелтпейтін. Қазіргі мына интернетінен қарап отырсаңыздар, мына аңға деген жаңағы адамның қазір өшпенділігі ме әлде бір нысапсыздығы ма аңды тірі әкеліп оны ауылда қинап оны жаңағыдай итке салып бір болмайды дейсің ғой. Болмайтын нәрсе. Ол қасқырда да айтатын. Қасқыр қанша қанды ауыз болса да кие бар деп онда. Мынау қатыр деген дүние еліктің мүйізінен жасалады. Бұл жаңағы аңда мысалы бұл құс белгілерде ұстайды, жаңағы біз таз ұстайтындарды ұстайды. Бұл алған аңды тез өлтіру үшін. Себебін аңды алғанда оның жанын қинамай. Мынау құлаққа салып басқан кезде жаңағы аң тез жан береді де, содан кейін оның жанын қинамау. Бұл қазақ дегенде әр нәрсені өз орнымен қазақ болмысында шектен шығармаған. Осыны пайдаланып көрдіңіз баға өзіңіз? Бұл енді пайдаланамыз. Мыналар түлкі жаңағындай қарсақ сондай ұстаған кезде оны жаңағы ит деген құлағына тыға қоясыз. Ит деген ұстап басып тұрған кезде алып құлақтан басып сонда қатыр деген деп шығады, қытыр деді. Сонына қатыр деген өзі. Енді ол денеміз түршеп кетті аға. Сіздер де қатыгез екенсіздер. Жоқ, қатыгез дегенбіз енді ол ауылға алып келіп тірідей оны жаңағындай соққылап нетіп жатқаннан ол енді анау Европада да гуманный қаққан деген шықты қазір. Аңды тез өлтіру, қақпанда ілініп тұру, оның жаңағы несі жаны қиналуына жол бермес үшін гуманный қақпан дейді. Ол аңды тез өлтіретін қақпанды жаңағыдай. Біздің қазақ бұны ертеден жаңа ойластырған. Аңның жанын қинамай жаңағыдай тез
Мына жерден фотосуреттер көріп тұрмын. Бұл жерде енді сіздің жаңа 10 тазыларыңыздың суреті шығар, иә? Жоқ, мынау кейінгі тазы, мынау өзі 8-ді, иә. Мынау бір 90-шы жылдардағы, жаңағы мына айтып отырған 95-ші жылдарда қасқырға түскен екі ақтұйғын деген сұңқар деген тазы, мына екеуі. Соның жас уақыттарында түскен. А, мынау қара түсі бар екен. Мынау жаңағы сұңқар деген тазымына кейінгі ошаққа келгенде. Мына қарасы бар ма? А, мен иә. Ол енді мынау мынау жаңағы Алматыға кеткен басар деген тазы, ірі тазының тұқымы. Былтыр екі қасқыр алды. Соны өткен жолды жоғалтып алып отыр. А, осы биыл жаздың басында. Амантай аға, біздің осы студияда отырған көрермен, сарапшылар жақыннан көргісі келіп отыр мына фотоларды. Әрине көргенді. Біз қазір жарнамаға кезек берейік. Көрермендерге мүмкіндік берейік фотоларды көруге. Рахмет. Сіз жайғассаңыз болады. Жасырылған есірткі муляжын ит таба ала ма? Экраннан алыстамаңыздар. Бізде шағын жарнамалық үзіліс. Өзіме де сол қызық болып тұр. Қарулы қылмыскерді Вектор қалай тоқтатпақ? Ай, беректі собаку! Ай-ай-ай-ай! Ниет студиясында ерекше эксперимент болады. Өткізіп алмаңыз. Бар қызық алда. Құлағымды қасып бер деп жатыр екен Амантай ағаның тазысы. Құрметті көрермендер, бұл Ниет әлеуметтік жобасы. Біз тікелей эфирдеміз. Экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар және әлеуметтік желілердегі ресми парақшамызға пікір қалдырыңыздар. Біздің дайындаған тосын сыйымыз да бар, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Ал Рауан мырза, енді бағана біз есірткінің муляжын тықтық, иә? Студияға. Қазір енді Вия іздеуге кірсін. Ол үшін енді мына жерде тазы бізге кедергі келтіруі мүмкін деп отырсыздар ғой, иә? Амантайға, онда иттер төбелесіп қалмас үшін біз бере тұрайық, иә? Өзіңіз қайтып келіңіз енді. Қызық көрейік. Жақсы. Ал бастаймыз ба? Бастайық. Ал көрейік. Қолданардың алдында бір айтып өтейін, мынау итті қолданар алдында оған жаңа мотивация жасау керек, жаңағы іздейтін жерді былай көрсету керек, жаңағы осы жерден іздейміз дегендей қылып. Жақсы. Иә. Айтасыз ба енді осы жерден іздейміз деп? Мен деп айтасыз. Оны итке түсіндіремін де, оны сіздерге түсіндірмеймін. Ол жұмыс істейтін ит қой. Бұл иттер жаңағы бір иісті іздеген кезде олар білмейді, ол есірткі ма, жарылғыш зат па, сидеді. Жарылғыш зат па, жоқ, басқа нәрсе ма? Сондықтан бұл иттің жаңағы бір әдісі, жаңа итті дайындаудың сидеді. Дайындаудың әдісі жаңағы бұл добын іздейді әрқашан. Добын іздейді, тамақ іздейді. Соған біз жаңағы бір өзінің әдісі бар, жаңа исті береміз ол итке осы доб арқылы. Доб арқылы бересіз, исті. Бұл қазір доб жаңағы затты тапқан кезде бұл жаңағы добын мен ойнау үшін ғана соны іздейді. Сидеді. Место. Мен қазір былай мұны примерно осы жерлер сидеть место. Менің қасыма келмеңіздерші десем. Мотивация жасай. Иә. Рядом. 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 Ши. Иә. Фу, қамне. Қамне. Амантайға ана, қасқырыңызда бірдеңе бар-ау деймін сірә. А? Қамне. Жақсылап тазалап бедіңіздер. Қасқыр ғой енді. Иә. Бірінші рет ескертті. Әйтпесе, бұл не нәрсе? Бірінші жабысты ғой. Тері болғаннан кейін бұл терінің несін деп тұр ғой. Бұнда итте де ойланатын қасиет өте, қабілет өте күшті ғой. Мына жерде қорап тұр ғой. Мына жерде жаңа ит отырды ғой, соның иісін іскейді. Сондықтан ит жаңа кішкене нетеді. Мынаны ше. Жас ит қорап та жаңа не тұрды ғой. Аға, сетекші. Менен аралып қойыңызшы оны. Иә, қамне. Іші. О! О! Таптылы! Бұл! Бәрі келді. Ай, тапты, көп жүрмеді. Тамаша. Затты тапқан үшін мұны
Ал? Мхм. Сол өзінің сүйікті ойыншығымен ойнайды. Ойыншығын алып. Кәне, бие. Бара ғой. Түсі. Ой-бой. Диванымызды бүлдіріп кетпеңіздер. Отыра қалыңыздар. Жақсы. Амантай аға, сіздің тазыңызға рұқсат енді кірсін. Месті. Шығар. Құлағымды қасып бер деп күтіп жүрген шығар. Жет. Фу. Жақсы. Бізге қоңырау шалған көрермен өте көп болып жатыр. Енді қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Айта беріңіз, сұрағыңыз болса, пікіріңіз болса білдіріңіз. Біз сіз тыңдап тұрмыз. Иә? Алло? Сөйлей беріңіз. Сәлеметсіз бе? Мен Алматы өңірінен звондап тұрмын. Атым, есімім Марат болады. На кімге Дәулетов Рауанға ма? Рауанға, иә, сұрағым бар еді. Рауан мырзаға. Рауан мырза, мына осы сіздердің жұмыстарыңыз бабында осы есірткіні тауып жатсыздар. Тағы да басқа да қылмыстарды тауып жатсыздар. Сол қылмыста мына таза қумай иттерін пайдалануға бола ма осы жұмыстарыңызда? Түсінікті ғой сұрақ, Рауан мырза. Иә, түсінікті сұрақ, түсінікті. Негізі бұға дейін қолданбағанбыз. Қазіргі неде тазыларды қолдануға мүмкіндік болмай жатыр, оны қолдануға болады деп білмеймін, болмайтын сияқты, бірақ мына қазақи төбеттерді көрсек па деген ойлар бар. Қазір қазақи төбеттер соларды жаңағы ізкезу бойынша жіберуге, жаңағы дайындауға тырысып көрерміз енді. Бірақ бұға дейін болмаған тазы да төбетте. Рауан мырза, енді сіздер осының оқуын арнайы оқыдыңыздар ма? Әлде осының оқуын, иә. Ішкі істер органдарына келесіздер де сіздерге ит найма деп әлде сол жағына қарай бағыттап жібереді. Негізі арнайы оқу орындары бар оны оқитын, бірақ мынау біз мына жерге жаңа ішкі істер органдарына келгеннен кейін жаңағы Алматыда өзіміздің дайындайтын орталығымыз бар, кинологиялық орталық. Сол жерде жаңағы әр кинолог маман өзінің итімен барып дайындалады сол жерде. Үш ай курстар болады. Әр бағыт бойынша, мысалы, есірткі зат іздеумен оқыдым мен, мысалы, Алматыда. Ал арасында енді сіз еңбек демалысына кетпейсіз бе? Сізде адам сауырып қаласыз деген сияқты. Еңбек демалысына. Сол кезде сағына ма, сіз іздей ме? Әрине сағынады. Ол кезде кім айналысады? Ол кезде бұлар бізде жаңа орталығымызда жаңағы нелер бар, қызметкерлер бар, жаңағы иттерді қарайтын, тамағын беретін, иттің жаңағы астын тазалайды, жаңағы суын беріп, жаңағы қарайтын өзіміздің арнайы қызметкерлер бар. Сізді іздеп ауырып қалмай ма екен? Енді ауырып қалмайды деп ойлаймыз негізі. Өйтіп ұзаққа кетіп көрген жоқпын дейсіз ғой. Енді бір ай ғой, сол біз кететініміз. Жақсы. Кешіріңіз, мен бір сөз қоссам бола ма? Осы жаңа өте бір қызық сұрақ қойып отыр. Мынау ит мен жаңа айтып отырмын ғой, 7 айлығында қолға түсті деп. Бұл мынау әр иттің өз мінезі қалпы бар. Жаңа қызықтап отыр, мына иттің істейтін қызметін атқара ала ма деп. Мынау ит менің қолыма түскенде мінезі тазыдан өзгеше болып келді, өзгеше деп. Сол не себепті деп былай қарап, былай зерттеп, сосын маған ақ келген жігіттен сұрап едім, ол жігіт мынау тазыны, енді овчарка дейміз ғой, мына тік құлақ, сол тазыға күзетші ретінде тәрбиелемекші болған екен. Ал керек болса. Бұл өте қателік. Кешірерсіз, мен күзетші бола алмайды екенмін деген шығар. Иә, бұл күзетші бола алмайды, бұл күзетпейді дейді. А енді болады енді өз несінде, мысалы бауыр басқан несін күзетіп, өзі аймағын жаңағы нетіп үйренген жерінде арнайы неге тәрбиеге бұл көне қоймайды. Енді мынау дүниежүзілік неде иттердің интеллектуал дейді ғой, сонымен байланысты зерттеген кезде мына иттердің қабілеті, бұл тәрбиеге көнгіштігі жағынан келгенде өте жоғары орында тұрды. Мыналар тәрбиеге көнбейді. Тәрбиенің өзі негізінде бұлардың қаннан берілетін, өзі атадан берілетінді тек қана жетілдіру жолында, сонымен бұл аң аулауға бұның негізгі қызметі, міндеті аң аулау болатын болса, негізгі сол немен арнада. Үйді ұрылардан күзетуге деген сияқты. Ұрылардан күзетуге дегенде ол қазақта төбет болған ғой, төбет. Төбеттің мысалы екі түрі болған дейді. Жаңағы далада мал бағатын төбет, жаңағы ауылда үй күзететін төбет. Бұны байлап ұстайсыздар ма аулада? Бұны көршілер қорықпай ма?
Бұл итті жаңағыдай мінездеріне қарай кейбіреуін байлап ұстайсыз, кейбіреуін жағын емін еркін жібересіз тазылардың. Ал енді жаңа тазының тазылық қасиетін бұзып, жаңа бұл тазының жаман мінезін жетілдіріп алсаңыз, таз деген өте қауіпті. Мына иттен адам, мысалы, желаяқ адам қашып құтылуы мүмкін де, мына иттен қашып құтыла алмайды ешқашан. Ол аттап бастырмай жаңағы іреп тастауы мүмкін де, сондықтан бұның тәрбиесіне. Бұлар жақсы адамды сезе ме? Иттің қандайы болсын, ит дегенде бір қасиет бар дейді ғой. Ит пен бала, адам жақсы, кім жақсы көрсе сонікі дейді. Ит пен балада өте адамда жоқ бір ерекше қасиет бар, сезімталдық. Тіл жоқ болса да, бір адамның жаңағы аурасы деп жатады, басқа деп жатады, бұлар адамды өте сезімтал. Мінезін бәріне жаңа бірден баға қоя алады. Амантай аға, әңгімеңіз өте қызық. Бізге бірақ көп хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сұрағыңызды қоя берсеңіз болады. Алло, саламатсыз ба? Аха. Тыңдап тұрмыз сізді. Айта беріңіз. Мен Орал қаласынан хабарластым, Кыстапкодан әлшалынан. Мен таз туралы ағамызға сұрақ қояйын дедім. Қоя беріңіз. Мына мен де өзім таза сұраймын. Мен тазларым жаңа грейхаунд. Осы мына қазақ құмай тазы не болса, грейхаундтың мына жүректігі жағынан, төзімділігі жағынан қайсысы жақсы? Аға, түсіндіңіз ғой сұрақты, иә? Иә, сұрақты. Қай жақтан деді? Батыс Қазақстаннан хабарласты. Батыс Қазақстан жағынан? Оралдан. Оралдан. Рахмет сұрағыңызға. Мынау қайсысы жүйрік тазылардың? Әр халықтың өзіміздің тән менталитетіміз деп жатады. Өзімізге тән мінезіміз бар. Сол халықтың, әр халықтың өзіне бейімделген иті бар. Грейхаунд пен жаңағы қазақы тазын салыстырып, екеуін бірін артық, бірін кем деп айтуға болмайды. Себебі жер жағдайына байланысты, біздің жаңағы аң аулау әдіс тәсілімізге байланысты қазақты тазы қазаққа өте жоғары. Мен грейхаундқа мысалы қазақ тазын айырбастамасам, грейхаунд қазір рекорд қойып отыр дейді. Грейхаундтың жүйріктігін бәрін жоғары қойып отырады. Бірақ біз асырап өткен, біз ұстаған тазыларда да көңілімізді қалдырмай оқсот. Бұл мына қазақ тазының ерекшелігі сол, бұның қазақ тазының мен байқаған ерекшелігі. Мына қазақ қоңыр мінезімізге сәйкесті көмбістігі жағынан, жаңағы мінез құлық жағынан барлығы қазақы өзіміздің мінезімізге сәйкес келеді. Енді мен ана орыстың жаңағы айтады ғой, бүкір деген борз үйін ұстап көрдім. Поляктың жаңағы хорт үйін ұстап көрдім. Енді өзі қызықтау үшін. Бірақ айналып келген кезінде өзіміздің мынау тазымнан артық жоқ. Тазыдан артық еш нәрсе жоқ. Жақсы. Еркеғали мырза, сіз енді аңшысыз, журналистсіз, енді осы турасында қосып кететін ойыңыз болса айта беріңіз. Мен Амантай ағаны толықтырып өтейін де. Негізі жаңа төбеттің екі түрі болады, үй жағдайында үй күзететін, сосын аңшылық деп отыр ғой. Негізі төбеттің үш түрі бар: маңтөбет, таутөбет, бәйтөбет. Маңтөбет деген ең ірі төбет, жаңағы қасқыр алатын. Сосын таутөбет жаңа жүнді бала, тұмсығы қысқа, құлағы қысқа төбет. Сосын бәйтөбет құлағы шұпыршып болып келетін, басынан төмен қарай орналасқан қасқыр алатын төбет. Көбіне үлкендеріміз сөйтіп ұрсып жатады, өй бәйтөбет деп. Баяғыда бір мектепте оқып жүргенде бір мұқабасы жоқ кітапта оқып қалып едім, кімдікі екенін білмеймін. Егер автор көріп отқан болса хабарласа жатар. Тазында төрт түрі болады деп жазылған екен сол кезде. Бір түрі бар екен, үйір қасқырды қуып бара жатып жолда бір бірлеп тасып кетіп отыратын. Бір түрі бар екен, үйір қасқырды ортасына кіріп кететін. Бір түрі бар екен, үйір қасқырдың ішінен біреуін ғана алып қалатын. Төртінші түрі тек түлкі, қоянға шабады мына тазылар сияқты. Енді мына тазының жаңа қасиетін айтайын, тазы мен төбеттің. Жаңа өздеріңіз байқап отырғандай, жаңа студияға келгенде адамға арылдаған жоқ, тісін ақситқан жоқ. Бұл тазылар, бұлар жаңа қайталап айтамын, тумысынан аңшы иттер. Бұл тазы төбет дегендер адамға ызаланып, егер психикасы бұзылмаған болса, адамға қарсы шаппайды. Бұлар тек қана аңға. Ол жаңа үй күзетеді деген жай үріп қана белгі берген болмаса төбеттің. Адам қапқанда төбетте жоқ, тазыда жоқ. Амантай мырза, анау басқа да үйде төрт түлік мал ұстайтын шығарсыз? Олармен дос па? Иә, мынау тазының бір ерекше қасиеті бар, жаңа айта кетейін. Бұл өз бауыр басқан адамына, жаңағындай бауыр басқан жануарына өте не болады? Адал болады. Мына біз аңға шыққанда мінетін атымызды бұл кәдімгі өзінің бір несіндей көреді, жақынындай. Сол атқа жаңағындай жанына жатады, мысалы барып жаңағындай амандығын біліп тұрады, шынын айту керек. Тауық балапандарға қалай? Енді ол егер дұрыс
тәрбиелемесе тазының барлығы көзі жаңағыдай қарап отқан уақытында аңға малға шабады нелерінде, егер дұрыс тәрбие алмаса. Ал енді дұрыс тәрбие алатын болса, бұның жанында тауық, мысық барлығы жүреді. Бұл өз міндетін біледі. Даладан барып аң ұстап келу, жаңағы үй жағдайында нетпей. Жақсы. Мына экранға назар аударсаңыздар, бұл танымал спорт комментаторы Нұржан Еркінұлы. Бұл кісіде ит асырайды. Қазір біздің студиямызбен Алматы қаласынан арнайы Skype жүйесі арқылы Нұржан байланысқа шыққалы отыр. Қайырлы күн, Нұржан. Бізді естіп тұрсыз ба? Көңіл күйіңіз қалай? Хабарды көріп жатсыз ба? Мына жерде бір телефоннан қарап отырмын. Дұрыс, рахмет. Сіз күшік асырайсыз, е? Ит асырайсыз. Иә, ит асырайын. Жақында асырайын. Аты кім? Аты Месси. Месси? Ой, бұл. Месси емес. Месси. Месси. Месси, иә. Актриса бар ғой, Месси Уильямс, соның құрметіне қойды. Актрисаның құрметіне қойыпсыз, енді ренжіп қалып жүрмесін, біліп қалсақ. Жоқ, ренжімейді, қуанады ғой. Менің атымды сонда итке қойса, мен ренжір едім. Жақсы. Қанша уақыт болды Мессиді ұстағаныңызға? Жарты жылдай уақыт болды. Қайдан алдыңыз? Сатып алдық, қайдан аламыз? Қайдан алдыңыз? Иә, қай жерден сатып алдыңыз? Бір жеке кәсіпкерден сондай ит сатумен айналысатын, өсіріп, иттерді сөйтіп сатып, құжаттармен. Жаныңызда ма, көрсек бола ма? Сіз қазір үйде емессіз бе? Жоқ, мен жұмыстамын. Жұмысқа ол аптасына бір ақ рет келеді менімен. Ол үйде қазір. Аптасына бір ақ рет жұмыс істейді екен ғой. Енді үйде кіммен қалды ол? Үйде өзі кішкене терезеге қарап отырады қазір. Ештеңе білдірмей ма сіздер келгенше? Жоқ. Итті енді өзіңіз қалап алдыңыз ба, әлде біреу үшін алдыңыз ба, үй ішіндегі отбасының мүшелеріңіз бар енді? Сол туралы айтып кетсеңіз. Сіз енді ұзақ айтпаңыз, сіз менің әріптесім, сіз түсінесіз ғой уақыттың шектеулі екенін. Қысқа мерзімде біраз ақпарат беріңіз енді. Мен басында қарсы болғанмын. Әйелім алғысы келді, мен итті онша ұнатпаймын, өзім бұрын қорқатынмын. Бірақ жарайды деп келістім, келісімді бердім, алдық, содан кейін жақсы көріп кеттім. Қазір бір күн көрмесем сағынамын кәдімгідей. Ал керек болса. Иә. Қалай бұрын өмір сүргенмін сенсіз дейсіз ғой Мессиге. Иә, мен түсініп айтамын өзіне де. Бұрын қорқатын едіңіз, иә? Иә. Тұқымы қандай итіңіздің? Чау-чау. Ондай да бар ма? Иә, қытайлық иттің сондай тұқымы. Өте жалқау, еріншек, кішкене күзетпейді ол. Ой, бой, неге ондай түрін таңдадыңыз? Өзіңіз қорқатын болғасын ба? Ол әдемі, оны құшақтап отырғым келеді. Түф, мақтауын әбден жеткіздіңіз енді. Иә. Амантай Мырза, ондай иттен аулақ шығарсыз енді. Жалқау, бой, кішкентай. Бірақ сүйкімді екен. Құшақтап отыру үшін Месси емес, сол атты қойғансың ғой бауырына. Енді ол әркім, енді бауырын кешіресің енді ол емес. Әркім өзінің қалауы ғой, бұл қандай ит ұстаймын десе де ешкімге шектеуі жоқ. Енді ол да дұрыс, үйде бала бар ма? Бар дейді. Бала жақсы көреді, ойнайды ол мен. Бала, мынау ірі көзге көрінетін болу керек дейсіз ғой. Иттің мысықтың қандайын ұстасаңыздар да, мынау біздің бұрынғы қазақ тәрбиенің бір несі, мына үйде иттің мысықтың болғаны, кішкентай бала сол ит пен мысыққа бауыр басып өскені ол өте жақсы нәрсе. Себебі мынау адамзаттың жаңа тәрбиесінде мына ит пен мысықтың үйдегі алатын орны ерекше. Бала мына жанды анау жансыз жаңа телефон қуыршақпен емес, жанды мынау дүниемен араласқан уақытында ол балада мейірімділік, жаңағы жүрегіндегі ол тіл жоқ болса да жаңағы мінезін түсінушілік, келешекте болашағына өзінің жаңағы шыдамдылық деген сияқты ол итті ол дұрыс, ол қытайлық болсын, басқа болсын, жаңағы қандай ит асыраса да жағдайына қарай ол бала тәрбиесі үшін ол өте маңызды дүние ол.
Атына байланысты айтайын бір қызық нәрсе. Мен бір ауылда жолдасым бар еді, ит асырайтындағы құрдастарының атын қойып қояды. Сосын шақырады. Сосын ашуланып келген кезде достарына жаңағы кейде айтады, осы итті сабап аламын да рахаттанамын жаңағы құрдасым. Сол сияқты ол қандай айтып қойса да. Ондай сүйіспеншіліктен тумаған шығар енді бұл атын қою, иә? Жақсы. Құны қанша енді, Нұржан? Иттің құны. Сатып алған кезде. Қанша қалдыңыздар? 100 мыңның шамасында ғой. Ой, бұл ауылдағы ата-апаларыңыз естімесін бұны енді. Тамағына қанша жұмсайсыздар? Тамағына мен білмейді екенмін оны. Әлде сіздерден қалған жеме. Оған да бөлек аласыздар ғой. Жоқ. Я арнайы өзінің тамақтары бар. Енді итті былай сатып жіберу ойыңызда жоқ па? Жоқ, ол досымыз ғой біздің, қалай десеңіз. Иә, үйіміздің мүшесі ғой десеңізші. Иә, мен кенжем ғой бұл. Аха, жақсы, Нұреке. Сатпаймыз. Біраз көңілімізді көтердіңіз. Арнайы Алматыдан уақытыңызды бөліп, бізбен байланысқа шыққаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Мейсиге бізден дұғай сәлем. Аман болсын, ауырмасын. Тағы қандай тілек айтушы? Жақсы, сау болыңыз. Ал, құрметті көрермен, не болды, не ұнамай қалды? Не ұнамай қалды? Шапалақтаған ба? Құрметті көрермен, біздің келесі қонағымыз полиция қызметкері. Оның жаны нәзік болса да, иттерді тәрбиелеуден еш қорықпайды. Өзінің қызық оқиғаларымен бөлісетін ақботамен жарнамадан соң танысамыз, арнамыздан ауыспаңыздар. Құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет, біз бүгін қаһарман иттер жайлы сөз қозғап отырмыз. Әрі қарай жалғастырамыз. Ақбота полиция старшинасы. Өзі кинолог, жұмысының қыр-сырымен танысу үшін Ақботаның өзін студияға шақырайық. Қарсы алыңыздар. Келіңіз, Ақбота ханым. Жайғасыңыздар. Ақбота да жалғыз емес. Біздің кейіпкерлеріміз студияға бала шағасын ертіп келетін еді. Сізге. Неге бүгін иттерімен келіп отыр? Әріптес қой. Иә. Yeah. Бір-бірін танып отыр ма екен? Иә. Yeah. Аха. Аты кім, Ақбота? Вента. Вента. Жақсы. Сіздер жайлы ақпарат біліп алайық алдымен. Полиция старшинасы Ақбота Енсебаева кинология саласында 12 жылдан бері қызмет етіп келеді. Осы уақыт аралығында 3 итті баптап үлгерген. 2018 жылдың желтоқсанында Ақбота өртеніп жатқан пәтерден 5 адамның өміріне араша түсіп, аман алып қалған. Ал ол қандай оқиға, 5 адамның өмірін аман алып қалған? Есіңізге түсіріңізші. Ол бір жыл бұрын болған оқиға, осы желтоқсан айында. Енді қоңырау болды, бардыңыздар, иә, полиция қызметкерлері? Жоқ, бұл оқыс оқиға ғой. Қалай болды енді? Көршінің үйінде газ баллон жарылып, бірінші көмегімізді тигізіп. Қалай алып шығады сонда адамдарды? Желкесінен ұстап, солай ма? Тісімен? Жоқ. Итпен кірмеген ғой. Жоқ, ит. Кешке қарай болған оқиға ғой. Жақсы. Жалпы кинология саласына келуге не әсер етті? Итке емес сізге, Ақбота ханым. Өзім бала кезінен форма киюді армандайтын, және сол қызығып осы кинологияға келдім. Бірден осы саланы таңдадыңыз ба? Иә, бірден осы саланы таңдадым. Басында әрине қиын болды, бірақ жаны нәзік адамға иттермен жұмыс істеу расымен өз қиындықтары бар шығар деп ойлаймын енді. Әрине, өз қиындықтары бар, бірақ отбасыңыз бар ма? Иә, отбасым бар. Екі балам бар. Бір ұл, бір қыз. Балаларыңызды қалай жақсы көрсеңіз, итіңіз де тура солай сүйесіз, иә? Әрине. Сіз енді 3 итті тәрбиеледіңіз, иә?
Бір-бірінен қандай айырмашылығы бар, ерекшеліктер қандай? Енді бірінші итім немецкий овчарка. Екінші да итім немецкий овчарка. Бұл үшінші ит бельгийский овчарка. Әр ит өзі индивидуально деп айтады ғой. Әр иттің өзінің несі. Мінез құлқы бар, иә. Әр ит әртүрлі. Бұлар енді не істеуге көмектеседі? Мысалға, Рауан мырзаның итін жаңа көрдік. Эксперимент жасап, есірткі іздеп тапты, иә? Ал сіздердің иттеріңіз? Менің итім адрология саласында. Бұл, яғни адамдарды тануға көмектеседі. Ал оны қалай анықтайсыздар? Арнайы бір тәжірибеден өтесіздер ме? Оқуларға барасыздар ма? Әлде бұлар өздері біле ме? Менің қызметім адам іздеу деп. Жоқ, оның бәрі үйретіледі. Оған әжептеуір уақыт керек. Қанша уақыттың ішінде бұлар қызметіне кірісе алады? Бір-екі ай ғой. Бір-екі айдың ішінде үйретіп шығуға болады. Қалай күтесіздер? Не жейді, не ішеді? Өздерінің айта беріңіз. Сухой корм деп аталады. Сол не тағамдарын жейді. Қысылып отырған сияқты кішкене еркін отырсаңыз болады. Әріптесіңізге жақындап, бір-біріне қосып қойыңыздар иттеріңізді. Иттеріңізге қандай жағдай жасалған сіздердің орталықта? Бөлек-бөлек орында жатады, иә, бұлар? Иә, әр иттің өзінің. Күнде таңертең келесіз де осылармен әріптестерден бұрын осыларға барып амандасасыз, иә? Дайындық. Әр иттің өзінің вольерлары болады. Летний, жазғы, жаңа қысқы. Демалыс күндері сағынып қалатын шығарсыз біраз. Дүйсенбі күні қауышып. Әрине. Жақсы. Жақсы, біз алдымен осы кішкене етін бойын үйретіп алсын біздің қонақтарымыз. Біз сюжет көріп алайықшы. Ұлыбританиялық Scientific Reports журналында ғалымдар ит ұстайтын адамдар өзгелерге қарағанда ұзағырақ өмір сүреді деген пайымдармен бөлісті. Алайда мұның нақты себебін әлі таппаған. Зерттеу деректеріне сүйенсек, ит асырау адамдардың мезгілсіз қаза болу қаупін 33%-ға қысқартады және жүрек қан тамырлары ауруын 11%-ға азайтады. Ең қызығы, біз бұрыннан білетін жалғызбасты адамдардың өміріне жақсы әсер еткен. Олар отбасының басқа мүшелеріне қарағанда ұзақ өмір сүрген деді швециялық Уппсал университетінің маманы Венья Мубанга. Ғалымдар 3,4 миллион шведтің жүрегі мен қан тамыр жүйесін бақылап отырған. Жобаға қатысушылардың ешқайсысы зерттеу басталған кезде қатерлі аурулармен ауырмаған. Осының арқасында ғалымдар үйде ит ұстау адамның қан айналым жүйесін жақсартатынын және өмір сүру жасын ұлғайтатынын анықтады. Ал нейрофизиологтар иттер өз қожайындары айтқан сөздерінің интонациясы мен мағынасын түсінеді. Олар адамдармен тек тамақ үшін емес, өзіне назар аударып, жақсы эмоция алу үшін қарым-қатынасқа түседі дегенді анықтады. Психолог мамандар егер отбасында бала жалғыз тәрбиеленсе, оның ата-анасына ит асырауға кеңес береді. Осы арқылы баланы эгоистік қасиеттерін аулақ қылып, айналасына мейірім мен қамқорлықты сыйлауға баулиды дейді мамандар. Айжан ханым, сіз қалай ойлайсыз? Психологсыз ғой, жалғыз баласы бар үйлерге осы ит асыраса, эгоистік мінез құлықтан арыла ма? Әрине, Гүлназ ханым, ит асырау жалпы жануар асырау үйде адамды адалдыққа, адамгершілікке, біреуге қамқорлық жасау үйренуді, жауапкершілікке үйретеді. Әсіресе жалғыз басты адамдарға жаңағыдай өте психологиялық жайлы жағдай жасалынады. Осы кезде біздің айта кететініміз адам баласы үшін жалпы біз жаңағыдай біреуге қамқорлық жасау өмір бойы біреуге керекті сезіну. Яғни өзінің мейір махаббатын біреуге ұсыну, біреуге көрсету өте маңызды қажеттілік өмір болғасын. Бізге өте маңызды бұл. Көбіне бала сүйе алмай жүрген аналарға да, отбасыларға да осындай жануарлар алып өсіру маңызды. Сіздер кеңес бересіздер, психологтар? Сондай ақ мынау аутизммен, расстройство аутистического спектра дейді, сондай ауыратын балаларға да тактильдік контакт үшін, сезіну үшін
аутизммен ауыратын. Сосын олар ана итке үйреніп қалып, адамдармен тіл табыса алмай жүрмей ме? Жоқ, бұл жағдай, мынау көп жағдайда аутистік жағдай не белгілер неге пайда болады? Тек қана бір затқа, мысалы планшетке, жаңа гаджеттерге, телевизорға көп қарау, жаңа өз әлеміне түсіп кету. Ал иттер ол жаңа сезім мүшелерін дамытуға, қайтадан мына жаңа біздің дүниемізге, қайтадан біздің өмірімізге қайтара келуге өз оң септігін тигізеді. Сондай-ақ мынау баласын жоғалтып алған жаңағыдай аналар болады, иә, отбасылар жаңа қайғы қасіретін бір жаңа басқа жаққа энергияға жұмсау үшін жаңа жан жануарларды алып өз қамқорлығына алғаны дұрыс. Негізі психологиялық дені сау адам үшін, тұлға үшін өте маңызды. Әдетте енді біздің қазақ шаңырағынан бұндай дүниені көре бермейміз, иә. Жер үй болса енді жарайды, осындай тазылар, мүмкін үй күзететін иттер болады, иә. Бірақ мынау көп қабатты үйлерде бұндай иттер бізде енді жан сияқты мырзаларда бір ілеуде біреу болмаса кездестіре қоймаймыз. Жалпы мен Америкада көргенмін осындай серігі ит, мысығы жанында деген сияқты, бала шағасы жоқ, жалғыз басты, жалғыз жүрген ата әжелер ертіп жүреді. Жақсы, итімен бірге саяхаттап күні-түні уақытын өткізетін Зәуре жайлы сюжет көріп алай қалды мен. Менің есімім Зәуре. Батыс Қазақстан облысы Орал қаласының тумасымын. Жасым 35-те. Қоғамдық бастамалар қорының жетекшісі қызметіндемін. Ал мынау менің итім, аты Масяня. Жұмыстан шаршап, кейбір кезде көңіл күйім болмай үйге келген кезде алдыңнан шығып бірден баурап алады. Сол кезде осы өмірде сені өзіңнен артық жақсы көретін төрт аяқты досыңның болғаны қандай керемет екенін түсінемін. Әр ай сайын Масяняны салонға апарып тұрамын. Ол жердегі мамандар тырнағын қиып, тістерін тазалап береді. Ұсақ тұқымдас ит болғандықтан тістері де өте кішкентай. Сол үшін олардың күтімі бөлек. Өзім Мәскеуде білім алғанмын. Қазақстанға оралғанда ит асырағым келіп, чихуахуаны іздедім. Алайда ойымдағыдай табылмады. Мұндағы чихуахуа салмағы 2-3 келі ірілеу келеді. Ал мен кішкентайын алғым келді. Менің итімнің салмағы 900 грамм. Мәскеуде табылып, арнайы тапсырыс жасап, ұшақпен 2000 ақш долларын алдырдым. Менің інімді Масяня деп еркелетуші еді. Көріп ренжіп шығар. Жұрт итіне ат қойып қойыпты Масяня деп. Енді сонша қымбат ит екен, расымен, иә. Осындай ақшаны қиып ит асырайтындар бізде некен саяқ шығар деп ойлаймын енді. Тазылардың өзіне мысалға қанша құны? Амантайға. Бұл енді мынау бұл жерде тазының құнына байланысты қазақша тазының құнын туралы айта кетейін. Бұл тазы итке байланысты қазақтар біріне бір қарғыбау деп бағалаған. Қарғыбауға не бересіз иттің қасиетіне байланысты өз халқадеріңізге қарай. Бұл итті сатпаған қазақтар. Ал қарғыбауға мысалы көңіліңіз толып тұрса, бай болсаңыз оған түйе де бересіз, бие де бересіз, немесе 5 теңге де ұстата саласыз. А итті сатпаған, бірақ жаңағы қарғыбаумен біріне бірі жаңағыдай ырым бар ғой. Ит, пышақ жаңағы ауысуға болмайды деген, соның орнына жаңағыдай бір өз төлемдер мөлшері болған. Қазіргі уақытта тазының жаңағы несін бағалап жүргендеріне қарағанда 150 мың, 300 мың, 400 мың, миллион дегендерді айтып жатады. Бірақ тазының кейбір тұқымдарын жаңағы араластырып жіберіп, бір мақтау реклама арқылы бір бағалар қойып жатыр. Адам түсінбейтін бір бағаларды қойып жатыр да, таз емес, оның жаңағы реклама қояды дағы, атын шығарған бірдеңемен айтуыр бағалар. Сіз енді ондай қымбат ақшаға сатып алып көрген жоқсыз тазыны? Жоқ, мен сатып алып өткен, бірақ енді қарғыбауын ренжітпей беріп, көңілдерін толтырып. Ерлан мырза, енді сіз ветеринар салдыңызға неше түрлі иттер келеді? Жаңағы чихуахуа деген сияқты, иә, 30 граммдық иттерде келетін шығар? 900 грамм деді ма, не деді? 900 грамм келеді, иә. Ал? Жарты килограммдық. Көп па бізде ондай иттер? Енді оларда нелер әртүрлі ғой. Салмақтарына қарай, өзінің породасына қарай. Жақсы, сізге келетін иттер қандай? Бірыңғай онды осындай деп айтуға болмайды. Әртүрлі. Жасы да әртүрлі келеді, салмағы. Енді олардың күтімі де әртүрлі болады ғой. Күтімі де әртүрлі болады ғой. Дәрумен береді, ішетін тамағы да бөлеге, бір-біріне ұқсамайтын. Ал енді үстерінде бұлардың да бит құрт бірдеңелер болатын шығар. Екпе салдырып, немесе терісіне жағып бірдеңе жасау керек шығар? Енді әдейі қарғы болар шығарады ғой.
Ау, бізде ветеринар, мысалы, емханаларда қарғы бар, ем дейтін осындай мынау биттеу, сосын нелерден таз болмас үшін, оның ішқырттарға ол міндетті түрде беріледі. Өйткені иттердің жүрген жерлері енді көп қой. Ол жерде мысалы ол бір ішқырттардың бір жаман бір жері, олар мысалы жұмыртқа стадиясы дейді ғой, сол кезде олар көп уақыт сақталады. Мысалы бір мал болсын, не бір не болсын ауырса, оның жұмыртқа тастаған жерінде ол бірнеше жылға дейін сақталады. Ол анау температураға байланысты не болса емес, сол жерге мысалы көрінген жерден ит мысалы жетіп болса, ол жұға береді. Ал бір екпенің құны қанша? Ол енді әр жерде әр қалай. Оны мысалы кәсіпкерлер әкеледі ғой көбінесе. Біздің Қазақстанға өзімізде де шығарылады. Бірақ орташа есеппен. Орташа есеппен менің есепте менің былай кісілерден сұрауым бойынша енді айтады 3000 мен 6000 кейде 10000-ға дейін барып қалатын. Сондай бір екпелер бар. Олар енді қандай көп балалы аналарға, зейнеткерлерге жеңілдік деген жоқ па? Екпелерге. Оны емхананың өзіне байланысты ғой. Өздері мысалы жарнама істейтін болса, олар өздері істейді. Онда емханалар бар. Мысалы бізде Шұбар ауданы дейміз ғой, сонда да мысалы Византия, біз көбінесе мынау Византия дейді, ондай емханалары бар. Сол кейде естейміз. Ана итпен айналысатын адамдарға өз бір бөлек бір жеңілдіктері бар екен. Ерлан мырза, енді сіз ветеринарсыз. Сіздің қызметіңіз қанша тұрады? Келіп, мысалы, көрініп кетуі деген сияқты. Бізде енді мал емдейтін бізде мекеме жоқ. Біз Астана ветсервис деген біз алдын ала малдардың ауруын алдын аламыз. Алдын алу үшін профилактика жасау дейді ғой. Мысалы, енді сол үшін алдыңызға келеді ғой. Екпе ауруларына, сосын алдын ала мынау ішқұрттарына, біз соларға көбінесе мән береміз де. Үкімет бізді өзі саздавай дейді ғой енді құрған кезде өзі ең бірінші сонда үкімет ақша бөледі, сіздерге келу тегін. Иә, оны бізге даже мынау нелер екпе егулер, олардың бәрі бізге үкіметтен бөлінеді. Әйтеуір бір қуаныш жаңалық естідік қой. Әйтпесе тамағы да бұлардың қымбат екен, иә. Оны сатып алу бар. Бір пікір қосуым бола ма? Жаңа қарындасымды ойлап отырмын да, содан алыстап кетпей тұрып. Қысқаша ғана аға. Иә, ит асырау керек екен деп қарындасым. Қыз балаларда күйеуге шығу керек екен, балалы болу керек екен, ұмытып кетпеу керек. Соны айтып қойыңызшы. Адамнан ит артық емес, ит қанша жақсы болса да, қазіргі уақытта мына қоғамның дерті болып отырған кәрі қыз дегендер шықты. Айтып жатырмыз ғой, демографиялық өспеу деген. Бұл мына ит обалдарыңызға қалып жүрмесін. Ит жақсы екен, ит болса болды, жалғызбасты болып жүре берген. Ол оны жолға қоймаңыз. Жақсы кеңес аға, рахмет. Ит асырау қаншалықты маңызды? Осы сұрақтарға жарнамадан соң жауап іздеп көруге тырысатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, экраннан алыстамаңыздар. Қадірлі көрермен, эфирде ниет. Бүгін біз сан түрлі иттермен олардың қоғамға пайдасы жайлы әңгіме қозғап отырмыз. Үздік пікір ерекше сұрақ иесіне сыйлығымыз бар. Бізбен бірге болыңыздар. Ал біз келесі қонағымызды студияға шақырайық. Елордалық Саржан жереде тұрып күшік асырайды. Үш баланың әкесінің айтары бар екен. Саржан мырзаның өзін ортаға шақырайық. Келіңіз. Саржан мырза, итіңізбен емес, қызыңызбен келіпсіз. Аға. Қуаныштымыз. Есіміңіз кім? Салтанат. Қуаныштымын, Салтанат. Сіздер туралы ақпарат көріп алайық. Менің есімім Саржан, жасым 40-та. Негізі осы Ақмола облысы Целиноград ауданына тұрамын. Өзі отбасында 4 балам бар, 3 қызым, 1 кішкентай ұлым бар. Бірақ арасында ең мейірімді жаңағыдай жанашырлық қызым Салтанат. Біз квартирада тұрдық, пәтерде. Сонда тұрғанда армандайтын, папа, қашан сен маған ит алып бересің деп. Содан мен айттым, жер үйге көшкенсің, алып беремін деп. Уәдемде тұрды, қоймайды.
Содан кейін бір кішкентай күшікті алып келіп, өзі асырап, соны арманын ойнап жүреді. Мектептен келгенше дейін соған тамағын алып жүгіреді. Өткенде бір көшеде кішкентай қара итті басып кеттім машина. Соны көріп алып келіп жылап, мама менің бұшығымды басып кетті, мені бүйтті, сүйтті деп жылап жүрді. Сонда мамасы бәрін тастап жүгіріп барып, бәрі қарап, ойбай ол ит емес, ол басқа ит деп. Ол кезде біздің күшігіміз басқа жерде ойнап жүріпті. Саржан мырза, күшіктеріңіз бар екен. Бар. Алып келмедіңіздер ме студияға? Алып келеріңіз енді қара. Күшік қайда қазір? Үйде. Аты кім? Пушок. Салтанаттың күшігі. Пушок? Иә, аты Пушок. Ол туған алып келгенде осындай кішкентай ғана болды. Пушок болды. Соны... Ерекше күтімді қажет ететін шығар, иә? Иә, иә. Салтанат, сен кім болуды армандайсың? Мен журналист болғым келеді. Біздің бағдарламаны бүгін көрдің ғой, басынан бастап? Иә. Ұнады ма саған ниет? Иә, ұнады. Болашақ менің әріптесім екен, Салтанат. Ал күшіктерге деген сүйіспеншілік неше жасыңнан басталды? 5 жасымнан басталған. Сосын папама айтатын, күшік алып берші деп. Бірақ ол кезде біз квартирада тұратынбыз, сосын айтатын, жереге келгенде алып берем деп. Сосын жереге көштік, сосын алып берді күшік. Бәрекелді. Күшігің өзіңе ұнайды ғой? Иә, ұнайды. Мынандай бойлары ұзын, үлкен иттер ұнамай ма? Ұнайды, бірақ ол өзі сондай кішкентай порода ғой. Қатты кішкентай емес. Ол қашып кете бермейді, көзге көрінбей? Ол ойнап кетеді басқа балалармен. Таппай қаласыңдар, иә? Сол кезде сосын өзі үйге қарай келеді ойнауға. Мынандай көзге көрінетіндерін алмайсың ба енді? Андағыларды таппай қалып жүрсің, Пушок сияқтыларды. Ол Ақмолда жалғыз сондай күшік кішкентай. Жақсы. Бауырларыңа көңіл бөле аласың ба, әлде ылғи Пушокпен ойнайсың ба? Сестренкаларым келеді үйдің қасына, сол кезде біз Пушок, сосын сіңілдерім бәріміз ойнаймыз. Бәріне фотоларыңды көрсетіп жатыр. Бірге ойнаймыз. Үйде үш қызсыңдар, иә? Бір бауырың бар. Иә. Ішінде сен ғана, иә, Пушокқа ерекше көңілің. Иә. Қалғандары ше? Қалғандары жай. Пушок бар ма, жоқ па оларға? Бәрібір дейсің ғой. Иә. Жақсы. Президенттер қандай иттерді жақсы көреді? Сюжеттен көрейік. Халқымыз жеті қазынаның бірі деп бағалайтын иттің саяси әлемде де ерекше орны бар. Ресейдің президенті Владимир Путинге Жапонияда орын алған жер сілкінісі мен цунами кезінде қол ұшын созғаны үшін 2012 жылы Акита тұқымды итті сыйға тартты. Сонымен қатар Болгарияның премьер-министрі лақабатты Баффи деген итті, ал Түркменстан басшысы Алабай тұқымдас итті табыстаған. Американың экс-президенті Барак Обама Бо атты итті тәрбиелейді. Қызының басқа тұқымдағы иттерге аллергиясы бар болғандықтан португалдық итті таңдаған. Бо балалар кітабының кейіпкерін айналып, ойыншықтардың моделі ретінде алынған көрінеді. Ұлыбритания патшайымы Елизавета II-ның Велш Корги Пелиброк тұқымдас иттері әлемге әйгілі. Тығыз қызмет кестесіне қарамастан, патшайым иттерін тамақтандырып, көңіл бөлуге әркез құштар. Түркменстан президенті Гурбаноғлу Бердімұхамедов Алабай иттердің ерекшеліктері жайында кітап жазып, өзінің итке деген ықыласын жасырмайтын көрінеді. Ал біз сияқты қарапайым адамдардың қандай ит жақсы көретінін білдік. Президенттерді тамашаладық, иә? Акита, Алабай тұқымдас иттерді жақсы көреді екен. Салтанат, сен қандай иттерді жақсы көресің? Мен овчарка, сосын өзім Пушогыма ұқсайтын күшіктерді жақсы көремін. Сосын кішкентай бойлы пушистый померанский шпиц деген күшіктер бар, сондайларын айт. Пушоктың тұқымы қандай? Оны мен білмедім. Овчарка аралас қара ит. Шешесіне қарап алдық біз ол итті. Шешесіне қарап күшігін ал деп па? Шешесіне қарадық. Ол бұрыннан кішкентай кезінен ертек айтамыз. Мен ертек айтам,
Сосын ит туралы ертектерді айтам. Ит сол адамның қасында жүреді, көмектеседі. Соны естіп алып, мыналар кішкентай кезінен сұрайды. Папа, сенде ит болды ма? Деп. Мен айттым, менде де ит болды. Менде кішкентай кезінен қасымда ит ойнап жүретін. Сонда қасымда жүргенде жаңағы шанаға байлап ойнаймыз. Сосын өзіміз далаға шыққанда мал бағуға алып шығамыз. Ауылда өстік қой бәріміз енді. Сол кезден соны айтып отырғансың, сосын айтады, папа, маған да ит алып бер. Қашан ит аламыз, қашан ит аламыз. Көшеде бір ит көріп қойса, папа, мынаны алып келейік. Подъездегі жаңағы мысықтарда кеп подъездге қойып қояды. Сосын кіргізіп жүрген, енді мен айтам, жоқ, үйге әкелуге болмайды. Ұят болады, көршілер бар, жерге көшсек өзіміз аламыз дедік. Салтанат бір өзі ерекше мейірімді бала болып тұр ғой, иә? Ол жақсы көреді, қатты жақсы. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік, иә? Иттеріміз шаршап қалған сияқты. Сіздікі мүлдем ұйқыға кетті ғой. Жоқ, шаршамайды. Бұл қай кезде аңға шығады өзі? Бүгінгі демалып алайын деп. Кеше ғана аңнан келген, кеше. А, жақсы, көп жұмыс істеп қойған екен. Ал, сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Алматы облысынан хабарласып тұрмын, атым Сағатбек. Мен тағы туралы біраз әңгіме айтайын деп едім. А, аға, кішкене қысқа сөйлейтін шығарсыз. Бізде уақыт тығыз екен. Мен тазы туралы айтайын дегенім, тазы деген өте қасиетті ит. Менің әкем Шаңтимес деген тазы ұстады. Менің әкем Отан соғысы мүгедегі, соғыстан кейін сол ит талай аңды ұстап, біздің 4-5 балашағаны асырап шықты. 45-ші жыл менен 60-шы жылдың арасында тазының қасиеті сол, соны айтайын дегенім. Тамаша аға, қысқа ғана айттыңыз ғой, мен қорқып едім сіз, анау 45-ші жылдан бастап біраз оқиғадан бастайтын шығарсыз деп. Рахмет аға, қазір ұстамайсыз ба тазы ит? Жоқ, өкінішке орай, мен ол жастан кетіп қалдым, қазір уақытта жұмыс қызмет бабымен ит ұстай алмаймын. Бірақ әкем сол итпенен терісін өткізіп, бізге киім кешек алып асыра бер сол иттің арқасында. Тамаша. Бүгін енді хабарымызды көріп отырған шығарсыз. Мына тазыларға қарап сағынышыңызды басқан шығарсыз біраз. Рахмет. Жақсы, сізге рахмет. Салтанат, сен енді тағы пушоктың жанында серік болғанын, үйіңде тағы ит болғанын қалайсың ба? Иә. Ниет ұжымы сенің кішігірім арманыңды орындау үшін тосын сый дайындаған болатын. Ал? Тосын сый дайындаған болатын. Кім? Ал, әдемі? Келе қош. Бәле келді. Мына қораптың ішінде не бар деп ойлайсың? Ал, келе қой, бері қарай жақында. Аша қой. Ойбай. Аха, сүйкімді, сүйкімді қандай, а? Пушогын қызғанып жүрмей ме екен енді? Екеуі дос болады деп ойлайсың ба? Иә. Ұнады ма саған? Аха. Сипап-сипап қоясың, пушокты да осылай сипайсың ғой деймін, әй деп. Иә. Солай сипағам. Ал енді бұлар қайда жатады, пушок екеуі? Жоқ, мынау біздің үйдің ішінде жатады шығар, папа рұқсат берсе. А пушок далада жүре ма? Ол үлкен ғой. Жақсы, папасы рұқсат бересіз ба? Береміз енді. Үйде жанын алып жатады енді. Ал пушокқа әрнайы орын жасап қойғанбыз, ана отоплениені өтетін трубаны екі орнатасыз. О, жағдай жаман емес пушоктың. Жақсы, енді бұған қандай ат қоясыз? Бір қазақша есім берші енді. Бұған білмеймін, ойланатын шығар. Қазақша қойыңдар, иә, бағдарламаның соңына дейін ойланып көр, иә, сосын папаң екеуің айтасыңдар. Отыра ғой. Ал біз қазір осы тосын сый қалай дайындалғаны туралы сюжет көріп алайық. Саламатсыздар ма? Қазақстан ұлттық арнасынан, ниет бағдарламасынан бізге мына кішкентай күшіктің денсаулық жағдайын қарап берсеңіз. Бұл күшік бізде ертең Салтанат деген қызбен танысады. Салтанат деген қыз өзіне осындай төрт аяқты дос деп жүр екен. Сол енді өзінің иесіне табысқанбас бұрын денсаулық жағдайын қарап берсеңіз. Сейчас мы проверим температуру. Күшіктің жағдайы жақсы, дені сау, дене қызуы 37 градус. Бұл қалыпты температура.
тістерін қарап жатырмыз, иә? Аха. Так, возраст у него где-то полтора месяца. А, жарты, иә? Денсаулығы жақсы ма жалпы? Жақсы. Енді қандай да бір процедура қажет пе екен? Қандай қажет процедура? Қазір мен күшікке паразиттерге қарсы екпе жасаймын. Рахмет сізге. Салтанат, саған бұл күшікті табыстау үшін біз арнайы маманға апардық, көрдің ғой жаңа, иә? Тексерттік, барлығы дұрыс, денсаулығы, неке құжаты да бар, саған табыстап қояйын, иә? Келе ғой. Неке, құтты болсын дейтің. Рахмет. Қорықпай, жаныңа алып жатсаң болады. Иә. Не дейді, бізде де құжатымыз бар деп айтып жатыр ғой, деймін, иә? Бұл жігіттерде, иә? Біз де өсеміз. Аха, жақсы. Саржан аға, енді сіз өзіңізге айтсаңыз болады пікіріңізді. Қалай, ұнап отыр ма? Үлкен рахмет. Мына енді біз өміріміз бәрі осы кішкентай балапандарымыз қуанту, өсіру, осындай айтады, папа, мен журналист боламын. Мен сол жаққа барып оқиым, жұмыс істеймін десе, мен айтам, ол қиын оқу, жұмыс. Бар жақ, бер жақтарға жүресің, шыдайсың ба? Шыдайым, папа, барам, барам деп жүр. Сосын мен айтам, міне мына жерде бірінші рет жаңағы телеканалды көрген кезде қуанатымыз. Қазір осындай телеканалға жетіп көргенімізге рахмет, осындай шақырған ниеттеріңізге рахмет. Мынау енді бүгін қуантып, мынадай бір күшік ең үлкен сыйлық деп ойлаймын да. Рахмет. Иә, саржанымыз айтып отырғаны, біздің жалпы ниеттің ұжымы салтанатты бүгінгі қазмедиа орталығына жалпы журналистердің жұмысымен таныстырамыз деп әрлеу бөлмесін көрсетіп, студияларды көрсетіп алдап әкелген болатынбыз, иә? Ол бұл жерде күшік сыйланатынын білген жоқ салтанат. Қуаныштысың ғой? Иә. Біз де қуанып отырмыз. Айжан ханым, сіз енді психологсыз. Осындай балаларға төрт аяқты достар сыйлау қаншалықты дұрыс, бұрыс? Өте дұрыс, себебі бұл положительный эмоция дейді, адам баласына жақсы. Себебі балаларға ит жақсы эмоциялар келеді, дос болады, адал болуға көңіл күй мүлде басқаша болып жүреді, жақсы көріп бауырмал болады, иә, басқа нелерге жаңағыдай бауырларына да. Бала негізі өмірлік сценарий, ата анасының өмірлік сценарийін қайталайды. Бала кезден күшікті өсірген адам фундамент секілді. Мынау үйдің фундаменті дұрыс болмаса құлап қалады ғой, сондықтан тәрбиені дұрыс берген дұрыс. Бала кезден осындай қамқорлықты көріп өскен бала болашақта елінің жаңағыдай жанашыр азаматы болып өседі негізі. Отбасыда көрген сізге рахмет. Осындай жаңа үлгі көрсетіп балаларымызға айтып атқаныңызға, жаңағыдай орнын дайындап осындай баланың көңіліне қарап ертең мықты қазақ журналистері, осы салтанаттан мықты қазақ жанашыр журналист шығады деген ойдамын. Рахмет. Амантай мырза, енді сіздің де балаларыңыз кішкентайынан осы иттерді көріп өсіп келе жатыр ғой, иә? Оларда мейірімді, Айжан ханым айтқандай сондай бойында мінездері бар ма? Менің қазір есіме түсіп отыр, үлкен қыз баламыз. Біз сол үлкен қыз бала туғанда жалғыз болды ғой үйде, кішкентай жаңағындай. Үйде басқа ойнайтын бала жоқ, бір жеке жерде тұрып едік, сонда жебе деген тазымыз болды. Сол жебе жаңағы баланы ойнататын. Кәдімгі бала ойнатады жебе. Сосын кейін сол бұған бауыр басқандық ма екен, әлде неме екен, енді төт-төт лауазымдасқа денсаулық болсын. Бұл анау өзінен кейінгі туған үш жүнісі бар. Соларды бұл сол меніңше жануарға қамқорлықтың арғы қарай ұштастырды ма, соларға қамқорлығын өте күшті білдірді. Содан кейін мынау Сейфуллин атындағы аграрный университетке түсті де, соны қызыл дипломмен бітіріп шықты. Ветеринар жаңағы несі мамандығы бойынша. Тіпті мамандықты да сондай таңдаған екен, иә? Сол кездегі негізгі жаңағы анау кішкентай әлі тілі жаңа шығып келе жатқан уақыттағы мынау қасиетті тазының. Енді қазір Ертөре деген кішкентайы бар, өзінің сол жиен немереміз. Сол да мынау тазыларды жаңа құшақтап далаға шығады да, құшақтап жүреді, үйдің маңайына келсе жаңа сол көргенін жасайды дейді. Иә, көрген әке-шешеден. Қайтеміз үйге осындай ит аламыз ба, не істейді екенбіз біздер де. Сіздер енді қызметтесіздер, қызметке байланысты осындай иттерді баптап ұстап жүрсіздер, ал үйде
балаларыңызға асырауға рұқсат бересіздер ме? Әрине, мүмкіндік болса бергіміз келеді. Енді пәтерде тұрғандықтан... Әлде шаршайсыз ба? Жұмыста да осы үйде де бұлар деп? Иттен шаршау деген ол мүмкін емес. Иттен шаршамайсың, ол ит өзімен өзі неден, наоборот, келгенде ол кішкене жаңағы нең басылады, жұмыстан шаршағанын басылады, баланың қуанғанын көресің, ол бала жақсы көреді деп, сол өзің үшін емес, бала үшін де алуға болатын еді. Жаңағы бала қуанса, ол бізге де жақсы деген сөз енді, біз де қуанамыз деген сияқты. Ақбота ханым, сіз ше? Сіз балаларыңызға алып берер ме едіңіз күшік ит сұраса? Немесе қалайсыз ба өзіңіз? Үйде қазір жоқ қой ондай? Жоқ, де ұстамаймыз. Әрине. Келешекте алып береді шығармын, бірақ үйде ұстамаймыз. Не себепті, мысалға, сізге ол қиын шығар? Жұмыста да осымен жүресіз, үйге де алып келсе, мысалға, оның күтімі бар деген сияқты. Балалар үлкен бе? Балалар әлі ит сұрамапты, соған байланысы шығар. Қазір ойланып отырмын дейсіз ғой. Жақсы. Еркеғали мырза, сіздің де ойыңызды тыңдайық. Жалпы эфирдің аяқталуына аз уақыт қана қалды. Өзіңіз ойыңызды айтсаңыз болады. Мен иттердің жалпы қасиетіне, ерекшелігіне, тектілігіне тоқталып өтейін дегем. Қазақы тазы төбеттер бірақ түс болады. Ақ, қара, қоңыр, сары, сұр, сондай қызғылт. Бұлар ала болмайды. Ала теңбілдер бұзылған қандары. Мысалы, мен ойлаймын, кімнің ақан серінің базар аласы, мойны ақ, қасқа, сондай, ақ төс сондай болған шығар деп, төрт аяғы ақ болған шығар деп, ала құла болмаған. Себебі бізде қазақта иттердің аттары бар ғой. Ақ төс, мойны ақ, сары қасқа, ақтабан деген. Содан кейін иттер жаңа тұйығын, лашын кете береді ғой. Құтшол, бөрібасар, алпысоқ деп. Сондықтан тазы мен төбетте кеудесінде ақ болады, мойнында ақ болады, төрт табан ақ болады, сосын тұмсығының үстінде ақ болады, сосын төбеттер дөңес қабақ болады адамдыкіндей. Төбет соның үстімен ерекшелігі, сосын көзінің астында ақ таңдақ тән төбеттердің осындайған ерекшелігі бар. Сосын бұлардың ерекше қасиеті кезінде қазақтар тазыны ақ сүйектеп төрде ұстаған жаңа бағдарлама барысында сіз жақсы айтып өтсіңіз. Тазыны жеті қазынаға жатқызған деп. Тазыға мына иттердің ешқайсысы жатпайды, тек қана тазыны жатқызған. Өйткені ол нәжіс сенбейтін ең таза ит, ол төрде жатқан, оған бірге қонбайды деген сияқты. Ойыңызға рахмет. Бүгінгі бағдарламамызға ерекше қонақтар келді. Қоғамға пайдасын тигізіп жүрген сан түрлі иттер жайлы әңгіме қозғадық. Жануарларды аялайық. Ал бүгінгі хабарда үздік пікір айтқан, үздік сұрақ қойған көрерменіміз міндетті түрде біздің ниеттің парақшасында жария болады. Ниет бізден, амал сізден болсын. Құрметті көрермен, ертең де эфирде жолыққанша. Thank you.